Ғалымдардың зерттеуі бойынша 97% адамдар келер жылға қойған мақсаттарына жетпейді. Неліктен? Ну, біріншіден, ол мақсаттар өте үлкен, ауқымды, иә, өздеріне қол жетімсіз. Екіншіден, ол мақсаттарға дейін жететін жолды көрмейді адамдар. Барлығы сразу мәшине, үлкен үй, аспаннан алтын түссе екен деп ойлайды. Бірақ олай оңай болмайтынын біз білеміз, достар. Неге өзіміздің білімімізді дамытпасқа? Неге қаржылық сауаттылығымызды арттырмасқа? Неге жаңа нәрселерді іздемеске? Мысалы, криптовалюта саласында 22 мыңнан астам криптовалюта түрлері бар. Бағалар енді әртүрлі 5, 10, 500 теңге. Күнделікті оборот 31 миллиард доллар, достар, ойлаңыздаршы. Неужели сіз осы үлкен ауқымды саланың бір бөлшегі болып, я болашақта наныңызды, табысыңызды тапқыңыз келмейді? Мен сіздердің 97% адамдардың қатарында болғанын қаламаймын. Сіз де оны қаламайсыз деп ойлаймын. Сондықтан жаңа жылыңызды жаңа ізденіспен, жаңа шабытпен бастаңыз. Комментарийге плюс қалдырсаңыз, біз сізге толық ақпарат беріп өтетін боламыз. Іске сәт, сау.